осенним праздником, наши самые прекрасные и милые женщины. Международный женский день спешу пожелать всего самого доброго, важного и прекрасного. Вечной молодости и красоты, исполняемых желаний и мечтаний, впечатляющих событий и моментов, приятных ощущений и комплиментов, счастливых встреч и улыбок, радостных эмоций и новостей, неутомимого состояния любви и влюбленности, ежедневного вдохновения и обаяния. Желаем, чтобы ваши сердца принадлежали тем, кто любит и обожает вас. Чтобы каждый день и час вы ощущали любовь и заботу, преданность и верность, помощь и поддержку. Любите сами и будьте всегда любимы. Оставайтесь такими же прекрасными и неповторимыми, надежными и трудолюбивыми, нежными и теплыми. Счастья, радости и удачи всегда и во всем. Қыз қызыл гүл, иіскеп қанбас құмарың, желмен бірге тербетіліп тұрады, қылығымен қытықтаса сезімді, кеудеңдегі шыбын жаның шығады. Арулар, ардақтылар, аяулылар, өмірдің жылуы боп қалмақ бұлар. Осы ақын ағаларымыз тектен-текке сіздерге өлең арнамаса керек. Құрметті, аяулы, сымбатты, сұлу, нәзік Қазақ ұлттық университетінің қыздары, сіздерді келіп жеткен халықаралық мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті арулар, сіздерді шұғылалы көктемнің алғашқы мерекелерінің бірі 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әрқашан толысқан айдай ажарланып, күлімдеген күндей нұрланып, шаттық пен қуанышқа бөленіп, береке бірліктің бастаушысы, игі істердің қостаушысы болып жүре беріңіздер. Құрметті арулар мен ақжолақ аналар, сіздерді 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Әрқашан толысқан айдай жаманып, күлімдеген күндей нұрланып, шаттық пен қуанышқа бөленіп жүре беріңіздер.